30%-ын әкеп салып жатыр. Беспаев Марат мырза. 30%-ы 3 миллион. Ассалаумағалейкум, рой салымшылар, қалайсыздар? Бәріміз бір қолдың саласындай, бір көйлектің жағасындай, бір кісінің баласындай өстіп ат салсақ та бірімізге асарлатып. Иншалла сеніп, тәуекел етіп, бірінші Аллаға, екінші ойға себепші болып әйтеуір әркім өз баспанасын алсын. Әмин. Бүгін мінекей сіздердің кезектеріңіз келіп тұрғанға мен көмектесіп жатырмын. Ертең менің де кезегім жақындағанда сіздер де иншалла көмек қылып менің де баспаналы болуыма себепкер боласыздар. Иә, дұрыс айтасыз. Салыңыздар. Мінекей салымшыларымыз осындай болса, қандай керемет, иә? Не деген ыстық лебіздерін айтып жатыр. 3 миллионда салып жатыр бұл салымшымыз. Кезегі келіп тұрған салымшыларға көмегім болсын деп өз үлесін қосып жатыр. Құрметті салымшылар, үй алған салымшыларымыз, осындай 30%-ын жинап жатқан салымшылардың сенімдерін ақтап, үйдің ақшасын уақытылы қайтарсаңыздар екен.